аймақтарын тонап жатқан кезде, Қарақұндовтың туыстары жұлып, анау қалталарына салып жатқан кезде, қашан жұмыс істейсіңдер? Одан бөлек пәленбай жыл өтті. Қазір де сол жағдай әлі де сондай. Мынандай зәулім жылы жерде жұмыс істейсіңдер. Түк мынау саусақпен саусақ, мына тірлікті былай нақты жұмыс істеуге тырыспайсыңдар. Дұрыс емес. Уставтың қазақша несін білмеген не сұрайсыз? Қазақтың тілі қалай тілде жазылған? Сендер бірдей бір мекемені басқарып отырсыңдар. Жай ақ сөйлейікші мысалы, осылай қаласында. Сонда қазақтың тілі қалай өркендейді? Сендер артқа шегініп тұрсыңдар. Біз сендерге барымыз айқайлап атырмыз, жай айтып атырмыз. Бұлар үлкен кісілер, 70-тен асқан, 80-тен асқан, 60-тан асқан тұрмыз. Енді олар басқа ұлттар қалай қазақша сөйлейді? Қалай қазақша сөйлейді? Төрт қана орыс екен ол. Ол аң сүйердің орысы ма? Жалдамалы адамдар ма? Біз білмейміз. Мына кісі айтты бұл жаңа Бейсенбай. Солардың спискін берші, біз кім екенін анықтайық деп отыр. Мұнда білмейсіңдер. Олар кімдер олар? Не уставты? Ресейден келген. Біз білмейміз оны. Сендер де білмейсің. Бірақ сендер білесіңдер кім екенін. Ал енді Назарбаев көшесімен келдім. Басына Ташкенттен бері қарай екі жақ толған полиция. Сонда өз халқынан қорқып тұрсың. Біз осы шанша оқанын, не үшін тұр ол полиция? Мысалы үшін де. Мысалы сол. Енді сендерден біз талабымыз, мына билік басшылары тағы естісін, сендердің құзыреттерің жетпейді. Өйткені сендер орындаушысыңдар. Заңды орындаушысыңдар сендер. Заң шығарушылар басқа, оны берушілер басқа, сендер орындаушысыңдар. Орындаушы. Анау заң сендер бұйрық берушілерге айтар. Енді бұдан былай біз келмейтін болайық. Қазақ мектебі ашылсын. Қазақстанда бір-ақ ұлт бар, жаңа тағы да айтармын. Қазақ ұлты, қалғандар диаспора. Сіздер анау жаңағы қазір басып жатыр ғой, екінші мәселе жаңа тағы да айтып кетемін. Мынау халықтың көңіл күйі басқаша қалдырған екінші мәселе. Өйткені қазір жан-жақты экспансия болып жатыр. Мынау нәрсені тоқтатуымызды талап етемін билік басында бар. Мына парламентте отырған депутаттар тек қана өтіп кеткен заңдарды емес, Европаның азғы заңдары емес, бізге ұлттың мүддесін қорғайтын заңдар шығарыңыз. Дұрыс. Мен парламентке ұсынылған азаматпын, 23-ші. Менің орнымда қазір Қайрат деген отыр біреу, Балабек деген. Доктор юридический наука екен. Ол қай жерде жүріп докторлықты. Мен сотқа бере берсін. Кеше Союздың уақытында 3 адам болды Союзда. Доктор юридический наука. Союз бойынша. Бірақ ол қалай қайда докторлық қорғағанын мен білмеймін. Бірақ бір ауызды ашпайды ұлттың мүддесі үшін. Сол мен орында, соның орында бағым мен айтарым. Әлдеқашан қолды беріп, қамалып кетермін. Мен сол нәрсе. Алзама ұстапты, біз тосамыз алдыға дейін. Уставта келсін. Әкім шықсын. Мен аттаған ақша бөлініп қазақ. Нәтиже жоқ. Қаяқтан бар? Әкімді не алып шақырмай тұрсыздар? Басталмай, өтесін бүгін қойып Бүгін нәтижесін шығарайық, болды. Бүгін нәтиже. Бізге нәтиже керек, нәтиже. Өзіміз айтыңыз